Сабақты бастамас бұрын, алдымен осы кестеге назар аударайық. Ағылшын тілінде үш шақ бар: present, past, future. Осы шақ, өткен шақ және келер шақ. Және төрт аспект: simple, continuous, perfect and perfect continuous. Осылардың барлығы бірігіп, яғни шақтар және аспектілер бірігіп, ағылшын тіліндегі 12 шақты жасайды. Мәселен, present осы шақ және де simple аспектісі бірігіп, present simple tense-ті жасайды. Соған сәйкес, present continuous, present perfect continuous-тер сондай жолмен жасалады. Осындай ұқсас жолмен өткен шақ және келер шақ мезгілдері жасалынады. Біз бұл сабақта барлық шақтарды талдаймыз. Ең бірінші, біз present simple-дан бастайық. Біз present simple tense-ті есімдік және V-1 формасындағы және қазіргі шақта етістікті қолданамыз. Мысалы, I drink coffee every morning. Мен кофені әр таңы ішемін. Kathy works as a teacher. Кэти мұғалім ретінде жұмыс жасайды. Назар аударсаңыз, екінші сөйлемде біз work етістігін S-пен қолданып жасаймыз. Осы шақта сөйлемде есімдіктер I, you, we, they болса, біз етістікке S-ті жалғанбай сөйлейміз. Мысалы, I drink, мен ішемін. Егер есімдік he, she, it болса, біз етістікке міндетті түрде S-ті қосамыз. Kathy ол әйелдің есімі, яғни ол she, сондықтан да біз Kathy works деп айтамыз. Ең бірінші сөйлемде I drink coffee every morning. Біз дағды немесе мен тұрақты түрде жасайтын әрекет туралы айтамыз. Ал екінші сөйлем бұл факт туралы айтылған. Яғни Kathy works as a teacher бұл оның өмірі жайындағы факт. Present simple tense екі түрлі жағдайда қолданылады. Дағды және белгілі бір рутина туралы тағы да бір келесі мысалдар бар. Sean goes to the beach on Sundays. Children often play video games after school. Фактілер бойынша тағы мысалдар келтірсек, you think very well. Яғни бұл біреудің қабілеті туралы айтылған факт. Water boils at 100 degrees Celsius. Яғни бұл соңғы сөйлем бұл әлем туралы факт. Назар аударғанда фактілер тек адамдарға ғана емес, сонымен қатар әлемдегі заттар туралы да болуы мүмкін. Және осының барлығы осы шақтар. Келесі шақ present continuous. Present continuous шағын біз subject, яғни есімдік, плюс am is are, плюс ing формасында етістікті қолданып жасаймыз. I am, he, she, it, is, you, we, they are қолданады. Мысалы, I am drinking coffee right now. Мен дәл қазір кофе ішіп отырмын. Бұл сөйлем present continuous-тың бірінші жағдайда қолданатын кезін көрсетеді. Яғни, қазір болып жатқан, дәл қазіргі моментте болып жатқан әрекеттер туралы. Яғни, бұл жалпы айтылған факт, яғни менің кофе ішу туралы, дағды туралы емес, яғни дәл қазіргі моментте болып жатқан әрекет. I am drinking coffee. Мен кофе ішіп отырмын. Тағы да екі сөйлем: We are having breakfast. Біз таңғы ас ішіп отырмыз. It is raining outside. Далада жаңбыр жауып отыр. Осы сөйлемдерде қазіргі таңда болып жатқан нәрсені көрсетеді. Бұл present continuous-тың бірінші жағдайда қолданатын кезі. Екінші жағдай бұл уақытша әрекеттер туралы айтып жатқан кезде қолданылады. Мысалы, Arun is learning to play the guitar. Arun гитарада ойнауды үйреніп жүр. Бұл Аруның гитара сабағын алып жүрген көрсетеді, мүмкін аптасына 2 рет. Яғни ол әлі де гитара сабағын алудың үстінде. Тағы да мысалдар: I'm watching really interesting TV series at the moment. Мен қазір өте қызықты сериал көріп жүрмін. My sister is staying with us for a couple of weeks. Менің әпкем бізбен бірге бірнеше аптаға қалуда. Present continuous-тың үшінші қолдану жағдайы қазіргі моментте болып жатқан өзгерістерді сипаттау үшін қолданылады. Мысалы, English lessons on YouTube are becoming very popular these days. YouTube-та ағылшын сабақтарының танымалдығы көтерілуде.
The price of crude oil is falling rapidly. Scientists say that the earth is getting warm. Шикі мұнайдың бағасы түсуде, ғалымдарын айтуы бойынша жердің жылу температурасы көтерілуде. Бұның барлығы present continuous tense, яғни қазіргі таңда болып жатқан әрекеттерді талдау, немесе уақытша әрекеттерді, немесе орын алып жатқан өзгерістерді сипаттау үшін қолданылады. Біз present simple және present continuous не шақтарын талдады. Енді past simple және past continuous-қа көшейік. Ең бірінші past simple-дан бастайық. Past simple-ды біз есімдік және өткен шақта етістікті қолданып жасаймыз. Немесе V2 формасында етістікті. Past simple өткен уақыттағы біткен әрекеттерді сипаттау үшін қолданылады. I played soccer with my friends last Saturday. Мен достарыммен өткен сенбіде футбол ойнадым. Karen gave us a present for our wedding anniversary. Біздің мерейтойымызға Karen сыйлық табыстады. Назар аударса, біз бірінші сөйлемде етістікті өткен шақта қолдану үшін идейді қос. Ағылшын тілінде көптеген етістіктер осындай жолмен өткен шақта қолданылады, бірақ кейбір етістіктердің өзінің арнайы формасы бар. Мысалы, екінші сөйлемде көріп тұрғаныңыздай gave, яғни бұл gave етістігінің өткен шақ түрі. Бұлар бұрыс етістіктер деп аталады. Кестеде көріп тұрғаныңыздай give, gave, given. Gave деген өткен шақ болса, given бұл past participle немесе үшінші формасы етістігінің. Бұрыс етістіктердің өткен шақ формасын жасаудың арнайы формуласы жоқ, оны тек жаттап алуыңыз қажет. Кестеде тек бірнеше ғана мысалдан көріп тұрсыз, әрине ағылшын тілінде бұдан да көп. Past simple-дың тағы да мысалдан көрсетейік. We received the package this morning. Біз бүгін сәлемдемені таңертең алдық. My grandfather built this house in 1968. Менің атам бұл үйді 1468 жылы салды. Antonio lived in Malaysia for 5 years. Малайзияда Антонио 5 жыл тұрды. Енді past continuous формасына көшейік. Бірінші мысал келтірейік. I was having dinner with my family when the doorbell rang. Үйдің қоңырау шылдырлаған кезде мен өзімнің отбасыммен түскі ас ішіп отырғанмын. Осы сөйлемді уақыт шкаласына қоятын болсақ, сол жағы өткен шақ, ортаңғысы осы шақ, оң жағы келер шақ. Сөйлемде I was having dinner with my family. Мен түскі ас ішіп жатыр едім. Яғни бұл өткен шақтағы аяқталмаған болып жатқан әрекетті көрсетеді. Яғни мен түскі ас ішіп жатыр едім, бірақ үйдің қоңырауы шыңдырлады. Сондықтан да мен үстелімнен тұрып, кімнің келгенін көруім керек болды. Осылайша past continuous формасы өткен шақтағы аяқталмаған және болып жатқан әрекетті көрсетеді. Сонымен бірге біз жаңа болып жатқан әрекеттің тоқтай тұруына себеп болған басқа да аяқталған әрекетті де көрсеттік. Past continuous шағы есімдік плюс was were плюс ing формасына етістікпен жасалынады. I, he, she, it есімдіктеріне was, you, we, they есімдіктеріне when қолданамыз. Егер де біз сөйлемде болып жатқан әрекеттің тоқтай тұруына себеп болған басқа да аяқталған әрекетті де көрсететін болсақ, онда біз сол әрекетті өткен шақ формасында қолданамыз. Есімдік плюс өткен шақтағы етістік. Мысалы, It was raining when Priya left for work. Priya жұмысқа кеткенде жаңбыр жауып тұрған болатын. The power went out while the children were studying. Балалар сабақ отырғанда жарық өшіп қалды. Бұл жерде біз болып жатқан әрекетті екінші етіп көрсеттік. Ал аяқталған әрекетті бірінші, яғни жарық өшіп қалды. The power went out. While we were waiting at the bus stop, we saw a car accident. Аялдамада күтіп тұрғанда біз жол оқиғасын көрдік. Бұл past continuous шағы. Енді келесі шаққа көшпес бұрын біз оқыған төрт шаққа шығайық. Осы шақ, I drink coffee every morning. Бұл уақыт шкаласында көріп тұрғаныңыздай, бұл белгілі бір дағдыны, яғни тұрақты түрде орын алатын дағдыны көрсетеді.
I am drinking coffee right now. Бұл present continuous. Яғни ол дәл қазіргі моментте бол жатқан әрекетті, яғни дәл қазіргі моментте істеп жатқан әрекетімді көрсетеді. Өткен шақ, I drank coffee yesterday. Бұл өткен шақтағы біткен әрекетті көрсетеді. Яғни кофе бітіп қойды. Енді past continuous, I was drinking coffee this morning when I got a phone call from my boss. Мен таңертең кофе ішіп отырғанымда бастығымнан звонок алдым. Бұл жерде біз екі әрекетті көріп тұрмыз. Біреуі аяқталмаған, бол жатқан әрекет. I was drinking coffee. Мен кофе ішіп жатқанымда. Бұл past continuous формасы. Және осының ортасында бір жағдай орын алады. Яғни бұл жерде мен звонок бастығымнан алдым. Бұл өткен шақтың формасы. Бастығым звондап, сен офиске керексің, маңызды, қазір жет деп айтады. Сондықтан да мен кофемді тастап, жұмысқа суым керек болды. Жарайды, енді келесі шаққа көшейік. Present perfect шағы. Present perfect. Бұл шақ есімдік плюс have, has, плюс past participle формасында етістік, немесе VH формасында етістік. Біз have-ті қолданамыз I, you, we, they есімдіктеріне, ал he, she, it есімдіктеріне has-ді қолданамыз. Мысалы, I have taught English to many students. Ashley has visited France 4 times. We have seen 2 movies this week. Яғни present perfect шағы екі түрлі жағдайда қолданылады. Бұл сөйлемдер бірінші жағдайда қолданатын кезін көрсетеді, яғни тәжірибе туралы талқылаған кезде. Мысалы, бірінші сөйлем бұл менің мұғалімдік карьерімдегі тәжірибем туралы, яғни I have taught English to many students. Яғни мен көптеген студенттерге ағылшынды үйреттім. Яғни мен әлі де мұғаліммін, менің карьерім әлі бітпеген, мен тек өзім тәжірибем туралы айтып жатырмын. Ashley has visited France 4 times деген екінші сөйлемде. Біз Ashley has visited France 4 times in her life деп айталамыз. Яғни, Ashley Францияда 4 рет барып келді. Бұл жердегі уақыт периоды Ashley-дің өмірі. Яғни, ол әлі де жалғасуда. Үшінші сөйлем, we have seen 2 movies this week. Осы аптада біз екі кино көрдік. Яғни, бүгін сәрсенбі болуы мүмкін. Яғни, апта әлі бітпеген. Сондықтан да біз апта аяқталмас бұрын тағы да екі кино көруіміз мүмкін. Яғни осы сөйлемдерде байқағаныңыздай уақыт периоды әлі бітпеген, әлі жалғасуда. Бұл жерлердегі уақыт периоды менің карьерім, Эшлидің өмірі және бұл апта. Яғни егер де уақыт периоды біткен болса, біз ол сөйлемдерде тек өткен шақтағы есікті ғана қолданамыз. Мысалы, I taught many students when I was a teacher. Мен мұғалім болған кезімде көптеген оқушыларды үйреттім. Яғни қазіргі бұл сөйлем бойынша мен мұғалім емесім, бірақ бір кездері болғанмын және сол кездері көптеген оқушыларды үйреткенмін. Сосын мен ол жұмысымды тастап, қазір әнші атанып кеттім. Ashley visited France in 2015. Яғни бұл жерде 2015 жыл өткен шақ. We saw 2 movies last week. Біз өткен аптада екі кино көрдік. Бұл жердегі last week ол өткен шақ. Сонымен present perfect-тің қолданудың бірінші жағдайы бұл жатқан әлі бітпеген уақыт периодындағы тәжірибелер туралы айту. Present perfect-тің қолданудың екінші жағдайы бұл таяуда болған әрекеттер мен жағдайлар туралы айту. Мысалы, I have finished my homework. Мен үй жұмысымды орындап болдым. Бұл сөйлемді баланың анасына айтқанын елестетуіңізге болады. Бірақ ол қашан аяқтады? Мүмкін 5 минут бұрын шығар, немесе 10 минут бұрын. Бірақ бұл маңызды емес. Бұл жердегі маңызды нәрсе бұл үй жұмысының жасалып бітуі. Уақыт шкаласына назар аударса, қыз бала өзінің үй жұмысын бірнеше минут бұрын ғана аяқтады. Бірақ ол дәл уақытын айтып тұрған жоқ, себебі бұл маңызды емес. Сондықтан сұрақ белгісінің де уақыт шкаласында тұруы да сол себепті уақыттың дәл көрсетілмеуі. Келесі сөйлем, Arthur has lost his glasses. Бұл жерде де уақыт көрсетілмеген, себебі бұл жерде ең маңызды нәрсесі Артурда қазір очкидің жоқтығы. Артур өзінің очкиін жоғалтып алды. Келесі сөйлем, the police have arrested a young man in connection with the robbery. Полиция ұрлыққа қатысы бар жас жігітті ұстап алды. Таяу маңда ұрлық орын болған және де полиция жас жігітті ұстап алған.
бұл жердегі ұстап алған уақытты маңызды емес. Ал егерде осы барлық сөйлемде сіз нақты бір уақытты көрсеткіңіз келсе, онда өткен шақтағы етістікті қолданғаныңыз жөн. I finished my homework at 6 p.m. Мен өзімнің үй жұмысымды алтыншамда жасап бітірдім. Arthur lost his glasses at the party. Arthur кеште очкен жоғалтып алды. Бұл кеш өткен аптада болуы мүмкін. Сондықтан да бұл ескі жаңалық. The police arrested a young man last night. Кеше түнде полиция жас жігітті ұстап алды. Сонымен present perfect шағы екі түрлі жағдайда қолданылады. Біріншісі бұл тәжірибе туралы айтылған кезде, екіншісі таяуда болған жағдай туралы айтылған кезде. Келесі шаққа көшетін болсақ, бұл present perfect continuous шағы. Present perfect continuous-ты біз subject, яғни есімдік, plus have, has been, plus ing формасында етістікпен жасаймыз. Есімдік I, you, we, they болса, біз have-ті қолданамыз, ал егер есімдік he, she, it болса, біз has-ді қолданамыз. Мысалы, I have been waiting to see the doctor for 2 hours. Мен докторға қарауым үшін 2 сағат бойы күтіп отырмын. Уақыт шкаласына назар аударсақ, ол сағат кешкі 5-те келуі мүмкін клиникаға, ал қазір сағат кешкі 7, яғни ол күтуді сағат кешкі 5-те бастады. 2 сағат өтті, бірақ ол әлі де күтуде. Сонымен present perfect continuous шағы өткен шақта басталған, бірақ әлі де жалғасып жатқан әрекетті айтқан кезде қолданылады. Мысалы, осы сөйлемде біз I have been waiting since 5 p.m. деп айталамыз. Яғни, мен сағат кешкі 5-тен бастап күтудемін. For мен since-тің айырмашылығы for белгілі бір уақыт аралығына қолданылса, since әрекеттің басталған уақытын көрсету үшін қолданылады. Since 5 p.m. сағат 5-тен бастап. Келесі сөйлем he has been playing tennis since he was a child. Ол бала кезден бері теннис ойнап келе жатыр. Ол теннисті ойнауды мүмкін 5 жасында бастаған шығар, ал қазір 25-те, және де ол әлі де ойнауда. Сондықтан біз тағы да he has been playing tennis for 20 years деп те айталамыз. Келесі мысал, she has been learning English for 8 months. Ол ағылшынды 8 ай бойы үйреніп келе жатыр. Немесе since last October деп те айтуға болады. Өткен қазаннан бастап ол ағылшын үйреніп келе жатыр. Тағы да we have been living in this town for a very long time. Немесе since 1918. Келесі сөйлем it has been raining all morning. Немесе since 4 a.m. Бұл жерде айта кететін жағдай all morning, all day, all week деген сөздерге for дегенді қолданбай айтамыз. Және де көп қате жіберетін кезді айту керек бұл жерде. Мысалы, I'm waiting to see the doctor for 2 hours. Немесе, he is playing tennis since he was a child деп айтатын болсаңыз, бұл қате болып саналады. Яғни, сіз бұл жерде right now I'm waiting to see the doctor деп айтуыңызға болады. Егер сіз белгілі бір уақыт аралған, яғни 2 сағат бойы, немесе бір басталған уақытты көрсеткіңіз келсе, мысалы, бала кезден бері, сіз present perfect continuous-ты қолдануыңыз қажет. Аталған ереже келесі сөйлемдерге де бірдей қолданылады, сондықтан да бұны есте сақтаңыз. Бұның барлығы present perfect continuous, енді келесі шаққа көшек. Бұл past perfect шағы, past perfect сипаттамас бұрын мына сөйлемге назар аударайық. When we got to the theater, the movie started. Бұл жерде өткен шақ қолданылған. Яғни, біз театрға жеткен кезде фильм басталды. Уақыт шкаласына назар аударсақ, бірінші біз театрға жеттік. Сосын барып қана фильм басталады. Келесі сөйлемде When we got to the theater, the movie had started. Біз театрға жеткенде фильм басталып қойыпты. Яғни, бұл сөйлемнің мағынасы біз театрға жетпей жатып, фильм уже жүріп жатыр. Осы екінші сөйлем past perfect-ті көрсетеді. Past perfect шағы есімдік плюс had плюс past participle немесе в үш формасында етістікпен жасалынады.
Біз өткен шақтығы әрекеттер туралы айтқан кезде, қайсының бірінші басталғанын көрсету үшін past perfect-ті қолданамыз. Мысал, келесі мысал, I was sick because I had eaten too much the previous night. Алдыңғы түнде көп тамақ жеп қойғандықтан мен ауырдым. Бұл жерде екі әрекет, мен ауырдым және көп жеп қойдым. Қайсы бірінші болды? Әрине, мен көп жеп қойдым. Сосын барып, келесі күні мен ауырдым. Келесі мысал, The girl looked very familiar. I had seen her somewhere before. Қыз маған өте таныс болып көрінді, мен оны басқа жерден бұрын көргенмін. Бұл жердегі ең бірінші болған әрекет, мен оны басқа жерден көрген, мүмкін бірнеше жыл бұрын шығар. Сондықтан да ол маған таныс болып көрінді. Келесі мысал, Joel rushed to his boss's office, but she had gone home already. Джой бастығының кабинетіне асығып кіріп келсе, ол үйіне кетіп қалыпты. Past perfect шағының қолданудың бір ережесі осы екі түрлі өткен шақтағы әрекетті айтқан кезде, біз past perfect-ті қай әрекет ең бірінші болғанын көрсету үшін қолданамыз. Осылайша түсінбеушіліктің болуына жол бермейміз. Келесі шаққа көшейік, бұл past perfect continuous шағы. Past perfect continuous шағы past perfect сияқты. Ерекшелігі бірінші болған әрекет continuous формасында болады. Мысалы, I felt really tired because I had been driving all day. Мен өте шаршадым, себебі мен күні бойы машина айдадым. Өткен шақта мен өте қатты шаршағанмын, бірақ сол шаршағанымның себебі күні бойы машина айдауымда. Яғни, бірінші болған әрекет continuous формасында қолданып тұр. Past perfect continuous-ты осылайша subject plus had been plus continuous формасына, яғни ing формасына етістікті қолданып жасаймыз. Келесі мысал, she had been waiting for 2 hours when the doctor finally arrived. Алдындағы мысалдағы әйел есіңізде болар, доктор күткен, сол дәрігер ақыры келген кезде оның күтуі тоқталды, бірақ оған дейін 2 сағат бойы күтті. Yani, she had been waiting for 2 hours. Past perfect continuous формасыны осы сөйлемде бірінші болып келген. Келесі тағы мысал. The ground was wet because it had been raining. Жер су болып тұрды, себебі жаңбыр жауып тұрған болатын. Яғни жаңбыр жауды, сосын барып жер су болды. When he quit his job at the factory, he had been working there for 12 years. Ол заводта жұмысын тастаған кезде, осы уақытқа дейін 12 жыл бойы осы жерде жұмыс жасаған болатын. Past perfect continuous шағы өткен шақтағы аяқталған әрекеттің алдындағы созылмалы әрекетті көрсету үшін қолданылады. Енді келесі шолуды жасайық. Біз үйренген 4 жаққа шолу жасайық. Бірінші present perfect. I have washed the dishes. Мен ыдыстарды жуып қойдым. Бұл жердегі акцент жасалатын нәрсе іс-әрекеттің бітуінде. Нақты уақыт бұл жерде маңызды емес, себебі мүмкін мен бірнеше минут бұрын ғана жуып қойдым. Яғни бұл түсінікті. Келесі present perfect continuous. I have been washing the dishes for half an hour. Мен жарты сағат бойы ыдыс жуып жатырмын. Яғни мен әлі ыдыс жуып бітірмедім. Мен жарты сағат бұрын бастадым. Және мен әлі істеп жатырмын. Келесі past perfect. When I left for work, I had washed the dishes. Мен жұмысқа кеткен кезде, мен ыдысты жуып кеттім. Яғни мен бірінші ыдысты жудым, сосын барып жұмысқа кеттім. Келесі шақ. When the phone rang, I had been washing the dishes for half an hour. Телефон звондаған кезде, мен ыдыстарды жарты сағат бойы жуып жатқан едім. Яғни телефон звондамас бұрын, мен жарты сағат бойы ыдыс жуып жатырдым. Және әлі бітірмедім, және сол жуып жатқан кезде телефон звондады. Сондықтан да мен тоқтап, қолымды сүртіп, телефонға жауап беруге кеттім. Енді келер шаққа көшейік, future simple. Future simple-дің қолданудың бірнеше формалары бар. Соның ең маңызды 3 формасы. Біріншісі,
going to. Екіншісі present continuous. Үшіншісі will. Осы үш форманы қай кезде қолдануды көрсетейік. Going to-ді қолданамыз жоспарларды немесе ниетті айту үшін. Ол үшін subject plus am is are going to plus verb етістік. Мысалы, we are going to buy a car. Біз машина алайын деп жатырмыз. I am going to start exercising regularly. Мен тұрақты түрде жаттығу жасайын деп жүрмін. Rahul is going to take a vacation from work. Rahul жұмыстан демалыс алайын деп жүр. Мұның барлығы да жоспар. Ал егер де жоспар ғана емес, ол белгіленген уағдаластық болса, онда біз present continuous-ты қолданамыз. Present continuous ол есімдік плюс am is are плюс ing формасында етістік. Осы present continuous-ты келер шақ үшін қолданамыз. Мысалы, I am having lunch with my parents on Saturday. Мен сенбі күні ата-анаммен ас ішейін деп жатырмын. Яғни менің ата-анам және мен жоспар жасап қойдық және келісіп қойдық уақытында, орнында. Бұл келіскен уағдаластық. Келесі мысал, George is giving a presentation to the board of directors on the 10th. Джош директорлар кеңесінің алдында 10 күні презентация жасайын деп жатыр. Бұл жердегі 10-ы осы айдың 10-ші күні дегенді білдіреді. Бұл да келісілген уағдаластық. Бұл жерде сұрақ туындауы мүмкін going to және present continuous-тың айырмашылығы неде деп. Осыған жауап берейік. I am going to see the dentist sometime next week. Мен келесі аптаның бір уақытысында стоматологтың қарауына барайын деп жатырмын. Бұл жоспар. Бірақ нақты күні белгілеме жоқ. Қай күні баратыным белгісіз. Яғни мен әлі белгілеген жоқпын. Ал егерде I am seeing the dentist tomorrow afternoon. Мен ертең түстен кейін докторға қарауға барамын десем, бұл келісілген уағдаластық. Келесі мысал, we are going to get married this year. Біз осы жылы үйленейін деп жатырмыз. Бұл жоспар. We're getting married on April 21st. Бұл күні нақты белгіленген уағдаластық. Осылайша going to және present continuous-тың айырмашылығын көруге болады. Енді келер шақтың үшінші формасы will формасына келейік. Will үш түрлі нәрсені көрсету үшін қолданылады. Бұл лезде жасалған шешімдер, ұсыныстар, уәделерді айту үшін қолданылады. Лезде жасалған шешім бұл айтушының сөйлеп тұрған уақытында жасалған шешімдер. Келер шақ осылайша есімдік плюс will плюс етістікпен жасалынады. Мысалы, ресторанда официант сұрауы мүмкін. May I take your order? Сіздің тапсырыңызды алуға бола ма? Сіз жауап бересіз. Yes, I will have the burger and fries combo, please. Яғни, мен бургер және де фри аламын деп. Яғни, бұл сіздің шешіміңіз екі апта бұрын жасалған жоқ. Бұл сол күні, сол ресторанда жасалған шешім. Тағы да, the phone is ringing. Телефон звондап жатыр. I will get it. Мен аламын. Яғни сіз жаңағанына шешім қабылдадыңыз телефонға жауап беруге. Will-дың қолданудың тағы да екі мысал ұсыныс жасауды көрсетеді. These files are really heavy. I will help you with them. Бұл файлдар өте ауыр. Мен сізге көмектесемін. Яғни сіз бұл жерде файлдарды көтерісуге, көмектесуге ұсыныс көрсетіп жатырсыз. Және коллегаңыз бұл жерде сіздің ұсынысыңызды қабылдауы да мүмкін. Келесі мысал, it's hard to get a cab at this hour. I will give you a ride home. Бұндай уақытта такси ұстау өте қиын, мен сізді апарып тастайын. Бұл жерде коллегаңыз сізге ұсыныс беріп жатыр. Бұл сіздің қабылдауыңызды, қабылдамауыңызды мүмкін. Сонымен қатар, will уәделер үшінде қолданылады. Can you lend me $200? I will pay you back next week. Сен маған $200 қарызға бере аласың ба? Мен келесі аптада саған қайтарамын. Thank you for your email. We will respond within 2 business days.
Хатыңызға рахмет, біз екі жұмыс күні ішінде сізге жауап береміз. Енді біз келешақ туралы талдадық. Going to жоспарлар және ниет үшін, present continuous белгіленген уағдаластық үшін, will лезде жасалған шешімдер, ұсыныстар уәделер үшін қолданылады. Сонымен қатар келешақ тағы бір жағдайда қолданылады. Бұл болжам жасаған кезде қолданылу. Біз келешек туралы болжам айтқан кезде will немесе going to-ді қолданамыз. Екеуінде бірге қолдана беруге болады. Болашақ туралы болжамдарды айтқан кезде will және going to-ді қолданудың бір кішкентай айырмашылығы бар. Яғни will-ді біз өзіміздің білімімізге немесе жеке тәжірибемізге негізделген болжамдарды айтқан кезде қолданамыз. Мысалы, I think Spain will win the World Cup. 2018 жылғы чемпионатты Испания жеңеді деп ойлаймын. Яғни, бұл біздің білімімізге негізделген. Келесі, you should watch Interstellar. I'm sure you will love it. Сен Interstellar-ды көруің тиісін. Менің ойымша, ол саған міндетті түрде ұнайды. I'll going to the қазіргі таңдағы нәрсеге негізделген болжамдарды жасауға қолданамыз. Look at the sky, it's going to rain soon. Аспанға қарашы, жаңбыр жауайын деп жатыр. Яғни біз аспаннан қара бұлттарды көреміз және шешім қабылдаймыз, яғни жаңбыр жауайын деп жатыр деген. Mom is going to be really happy when she sees my grades. Мама менің бағаларымды көріп, яғни бала өзінің жақсы баға алғанына мамасының қатты қуанатынына сенімді. Аталған мысалдар келешектегі болжамдарды жасалған кездегі will және going to-дің қолданудың айырмашылықтарын жақсы көрсетті. Біз жаңа ғана талдаған келешаққа тез шолу жасайық. Бірінші біз going to-ді жоспарла және ниет туралы айтқан кезде қолданамыз. We are going to buy a car. Біз машина алайын деп жатырмыз. Present continuous-ті біз белгіленген уағдаластық туралы айтқан кезде қолданыламыз. I'm having lunch with my parents on Saturday. Сенбі күні мен ата-анаммен ас ішейін деп жатырмын. Will-ді үш түрлі жерде қолданамыз. Лезде жасалған шешімдер үшін I will have the burger and fries combo, please. Ұсыныстар үшін I will help you with those files. Және уәделер үшін I will pay you back next week. Ал болашақ туралы болжамдар үшін will және going to-ді қолданамыз. Егер болжам біздің көзқарасымызға, білімімізге, тәжірибемізге негізделсе, will-ді қолданамыз. I think Spain will win the World Cup. Ал егер болжам біз жаңа ғана көрген нәрсеге негізделген болса, онда біз going to-ді қолданамыз. Look at the sky, it's going to rain soon. Енді келесі шаққа көшейік. Бұл future continuous. Future continuous-ті біз есімдік плюс will be плюс ing формасында етістікпен жасаймыз. Мысалы, at 11 a.m. tomorrow I will be driving to Portland. Мен ертең сағат 11-де Портландқа қарай айдап бара жатамын. Яғни Портландқа жолға шығуды мен сағат таңғы 9-да бастау мүмкін. Және сағат 11-де бұны мен белсенді жасаймын, яғни белсенді жолда айдап жатамын. Осылайша future continuous шағы болашақта белгілі бір уақытта өзінің жалғасын табатын процестің үстіндегі әрекетті көрсету үшін қолданылады. Келесі мысал. Мысалы, белгілі бір достарын сенбі күні кино көруге барайын деп жатыр. Соның біреуі сені сұрауы мүмкін. Do you want to come with us to the movies on Saturday evening? Киноға барасың ба сенбі күнгі? Сосын сен жауап бересің. I can't. I will be working until late. Мен бара алмаймын. Мен кешке дейін жұмыс істеуім мүмкінмін. Яғни сенбі күні түсте сенің шаруаң бар. Және сен оны істеп отырып кешке дейін қалып қою мүмкінсің. Сондықтан да сен киноға бара алмайсың. Осы future continuous шақтың басты қолданылу жағдайы. Келесі жағдай бұл болашақтағы белгіленіп қойған немесе тұрақты түрде
орын табатын әрекетті айтуға қолданады. Мысалы, I will be staying at the Hilton Hotel in Portland. Мен Портландта Hilton отелінде боламын. Бұл келісілген уағдаластық. Сонымен қатар, I am staying at the Hilton Hotel, I am going to stay at the Hilton Hotel ұқсас мағынаны білдіреді. Және бұның барлық формалары дұрыс. Келесі мысал, I am going to the cafeteria. Do you want me to bring you coffee? Thanks, but don't bother. I will be going there in a little while myself. Саған кофе алып келгенімді қалайсың ба? Жоқ, рахмет, мен өзім сол жаққа қарай барамын. Яғни бұл әрекет мені күнде дағдыға айналып кеткен әрекетім. Егер десен, I am going there in a little while myself деп айтатын болсаң да, бұл формасы да дұрыс. Бұл да future continuous. Енді келесі екі шақ қалды, соған назар аударайық. Бұны біз бірдей талқылаймыз. Future perfect and future perfect continuous. Осы шақтарды түсіну үшін белгілі бір ситуацияны мысалға алайық. Бұл Арын. Ол ақша жинақсы келеді. Және ол әр айына 100 доллардан жинайын деп жатыр. Қазіргі ай ақпан айы болса, ол тамыз айында 600 долларды сақтайды. By August, Aaron will have saved $600. Август айында Aaron 600 доллар жинайды. Яғни бұл сөйлем болашақта, яғни август айында бітетін әрекетті көрсетеді. Бұл future perfect шағы. Яғни бұл future perfect шағы болашақта белгілі бір уақытта аяқталатын әрекетті көрсету үшін қолданылады. Және бұны future perfect-ті біз есімдік плюс will have плюс V3 және past participle формасында етістікті қолданып жасаймыз. Бұл сөйлемде фокус ақшада. Ал егер сөйлемде фокусты белгілі бір уақыт аралығына жасағымыз келсе, онда by August, Aaron will have been saving money for 6 months деп айтамыз. Августта Aaron-ның ақша жинап жүргеніне 6 ай болады. Августта оның ақша жинап жүргеніне 6 ай болды, және де ол ақша жинауды тағы да жалғастырады. Бұл future perfect continuous шағы. Future perfect continuous шағы болашақта әлі де өзін жалғасын табатын әрекет туралы, және сол әрекеттің орын алатын уақыт аралығын көрсету үшін қолданылады. Future perfect continuous-ті біз есімдік плюс will have been плюс ing формасындағы етістікті қолданып жасаймыз. Мысал келтіретін болсақ, біз ертең бөлмені бояйын деп жатырмыз. Яғни, таңғы 7-де бастаймыз. Ол біздің болжауымыз бойынша 10 сағатқа созылуы мүмкін. Сондықтан да біз былай айтамыз. By 5 p.m. we will have painted the living room. Кешкі сағат 5-те біз залды бояп қоямыз. Ал future perfect continuous-ті by 5 p.m. we will have been painting the living room for 10 hours. Кешкі 5-те біз залды бояғанымызға 10 сағат болады деп айтамыз. Future perfect және future perfect continuous шақтары ол өте кең таралмаған және сөз сөйлеуде және жазуда өте сирек қолданылады. Осы шақтарды қалай дұрыс қолдану керектігіне қатты сенімді болмасаңыз, уайымдамаңыз. Бұл уақыт және тәжірибемен келетін білім, тез үйреніп кетесіз. Осылайша біз сабақтың соңына келдік. Бұл сабақтан көп нәрсе үйрендіңіз деп ойлаймын. Және бұл сабақ ұнаса, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз.